Уа менің Құдайым, саған деген махаббаттың белгісі ретінде ораза ұстап, саған жақпайтынның барлығынан бойын аулақ ұстағандарға Наурызды мереке етіп тағайындадың. Сол үшін саған мадақ айтамыз. Уа әміршім, махаббатыңның оты және сен орнатқан оразаның ыстық лебі оларды ісіңе қызмет етуде жалындатсын және бар өмірін сені аузына алып, саған мадақ айтуға арнасын. Оларды, уа Тәңірім, өзің тағайындаған оразаның өрнегімен сәндедің. Игілігің мен жомарт рақымың арқылы оларды өзіңнің қабылдау өрнегімен де әшекейлеші. Өйткені адамдардың істері бүтіндей сенің ақ батаңа тәуелді және әміріңмен анықталған. Ораза бұзған адамды ораза ұстаған адаммен тең санап, бағзы заманнан бері ораза ұстағандардың қатарына жатқызар ма едің? Ал егер ораза ұстаған адамды сен оразаны бұзды деп санасаң, ондай адам аяныңның жасауын былғап, осы өміршең бастаудың шықтай мөлдір таза суларынан алыстаңғандардың қатарына жататын болады. Сен арқылы өз еңбектеріңде сен мадаққа лайықсың деген байрақ көкке көтерілді және сенің заңдарыңды ұстануда саған бағынады деген жалау айқара жайылды. Уа менің Құдайым, өзіңнің осы дәрежеңді өз құлдарыңа айқын ете көр. Олар барлық мәннің мүлтіксіздігі билігін және өзіңе сөзіңе тәуелді екенін және әрбір істің мәні еркіңнің ықыласымен және рұқсатымен шартталғанын анық білсін. Және адамдардың барлық іс-әрекеттерінің тізгінін қабылдау өз қолыңда және өз қағидаларымен ұстайтыныңды олар түсінсін. Осы күндерде сұлулығыңнан олардың жүздерін ешбір нәрсе тайдырмас үшін сен оларға үн қата көр. Бұл күнде мәсіқ, сен барлығына үстемдік етесің уа рух әкесі деп жар салған еді. Және сенің досың мадақ саған болсын уа ең сүйіктім. Өйткені өз сұлулығыңды көрсеттің және өзіңнің таңдауларыңа ең жоғарғы есіміңнің аянының тағына жетуге көмектесуді анықтап бердің. Сол арқылы сенен басқаның барлығынан арылып және мәніңнің жаршысына және қасиеттердің ашылына бет бұрғандардан басқа халықтардың барлығы зарға ұшырайтын болады деп үн қатады. Уа менің Құдайым, сенің бұтағың мен бірлестіктеріңнің барлығы осы күні сарайының шегінде және саған жағамын деген мақсатпен тұтқан оразаларын аяқтады. Оған және басқаларға сондай-ақ осы күндері сенің алдыңда келгендердің барлығына кітабыңды тағайындаған ізгіліктің бәрін бере көр. Оларға бұл дүниеде де, о дүниеде де пайдалы болатын дарыт. Ақиқатында сен бәрін білушісің, асқан данасың. Бахаулла.